Тестер, бізде бүгінгі күнге келесі екінші тәжірибе тарату бойынша алдарыңызда бастауыш сынып мұғалімі Жақина Қарлаш Серікқызы. Ол кісінің курс бағдарламасының тақырыбы мамандықтар әлемі. Олай болса, Қарлаш Серікқызы, сөз сізде. Қайырлы күн, құрметті әріптестер, рахмет Индира Төлеутайқызы. Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Бүгінгі тәжірибе таратудағы менің тақырыбым екінші сыныпқа арналған мамандықтар әлемі курс бағдарламасы болып табылады. Қазіргі кезеңде қоғамдағы әлеуметтік экономикалық даму мен инновациялық әлеуетін жетілдіруде еңбек адамның орны өте ерекше болып табылады. Еңбек мәдениетін қалыптастыру, кәсіби бағдар беру және өскелең ұрпақтың еңбекке құндылық тұрғысынан қарауын қамтамасыз ету білім беру жүйесінің маңызды стратегиялық бағыттарының бірі болып табылады. Осы орайда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың 2025 жылда жұмысшылар жылы деп жариялауы еңбек адамның мәртебесін көтеруге, қоғамдағы еңбекке деген құрметті арттыруға және жастардың еңбекке бейімделуін қамтамасыз етуге бағытталған маңызды қадам болып табылады. Бұл бастама жалпы білім беретін мектептерде оқушылардың кәсіби бағдар алуына және еңбек дағдыларын меңгеруіне және түрлі мамандықтар туралы танымдық көзқарасын кеңейтуге жаңа серпін береді. Осы мақсатта әзірленген мамандықтар әлемі атты екінші сынып оқушыларына арналған 34 сағаттық таңдау курсы жалпы білім беретін гимназия жағдайында жүзеге асырылуда. Бағдарлама бастауыш сынып оқушыларының жас ерекшелігі мен танымдық қабілеттеріне сәйкес құрылып, олардың еңбек пен кәсіп саласына деген қызығушылығын арттыруға және де әртүрлі мамандық түрлерімен таныстыруға және еңбек құрмет сезімін қалыптастыруға бағытталған. Жалпы бағдарламаның өзектілігі бүгінгі таңда қоғамның әлеуметтік экономикалық дамуы еңбек нарығындағы сұраныстарға сай кәсіби бағытталған шығармашыл және еңбексүйгіш тұлғаларды қалыптастыруды талап етеді. Кәсіптік бағдар жұмысы бастауыш мектепте басталуы тиіс, себебі дәл осы кезеңде баланың қызығушылығы мен қабілеттері қалыптаса бастайды. Жалпы бұл жердегі теориялық практикалық маңыздылығы, мен слайдым көрініп тұр ма? Жалпы теориялық практикалық маңыздылығы бағдарлама оқушылардың жас ерекшелігіне сай қызықты және практикалық мазмұнға негізделген. Онда теория мен тәжірибе ұштасып, сабақтар экскурсия, сұхбат, жобалық жұмыс, рольдік ойын, шеберлік сағаттары сияқты іс-әрекеттер арқылы жүзеге асырылады. Жалпы бағдарлама оқушылардың шығармашылық әлеуетін дамытуға, еңбек адамына деген құрметін қалыптастыруға, сонымен қатар ол әр баланың жеке қабілеті мен бейімін анықтауға мүмкіндік беріп, STEM және жобалық оқыту элементтерін тиімді үйлеседі. Жалпы бұл жердегі күтілетін нәтижелер еңбек және мамандық ұғымдары туралы бастапқы түсініктер қалыптасады, түрлі мамандықтармен танысып, олардың қоғам өміріндегі маңызын түсінеді, және де қарапайым еңбек әрекеттерін орындау дағдылары қалыптасып, еңбектің нәтижесіне жауапкершілікпен қарайды. Ұжымдық, жұптық және шығармашылық жұмыс барысында коммуникативтік дағдыларын дамытады, және де еңбек құралдарын дұрыс, қауіпсіз және ұқыпты пайдалану мәдениетін қалыптастырады. Өз қабілеті мен қызығушылығын тани отырып, өз болашақ мамандығын саналы таңдауға ұмтылады. Еңбек пен шығармашылықты өмірлік құндылық ретінде ұғынады. Жалпы бағалау жүйесі бағалау қалыптастырушы сипатта жүргізіледі, яғни оқушының белсенділігі, ынтасы және жетістігі ескеріліп отырады. Жалпы бағалау жүйесі мынандай критерийлер арқылы көрінеді. Мысалы үшін теориялық сабақтар үшін оқушылар еңбек пен мамандық ұғымдарын ажырата алады, олардың қоғамдағы маңызын түсіндіреді. Бағалау, мысалы үшін тамаша түсіндірдің, мамандықтың маңызын нақты көрсеттің деген сөздер арқылы бағаланады. Теориялық сабақтар үшін оқушылар түрлі мамандықтар түрлерін атайды, олардың қызмет саласын сипаттайды. Мысалы үшін жақсы мысал келтірдің, керемет салыстырдың деген сияқты сөздер арқылы бағаланады.
Және де оқушылардың мамандық таңдауда қажетті қасиеттер мен қабілеттерін атап, өз болашағын байланыстырып, өз ойын айтып отырады. Мысалы үшін, өте орынды ой айттың, болашақ мамандығыңа қызығушылығын танытқан ұнады деген сияқты пікірлермен балаларды бағалап, кері байланыс беріп отырамыз. Ал жалпы практикалық сабақтар үшін оқушылар белгілі бір мамандық иесімен танысады. Ол жерде, мысалы үшін, сұхбат жасайды, нәтижесін қорытындылайды. Бұл жердегі кері байланыс ретінде, бағалау ретінде жауаптарың ойлы және нақты болды деген сияқты сөздермен бағалап отырамыз. Мысалы үшін, келесі тапсырмада оқушылар өз армандағы мамандығы туралы шағын жоба немесе постер жасаса, ол жерде шығармашылығың ұнады, өз таңдауыңды тамаша қорғадың деген сияқты пікірлер қалыптастырып айтылып отырады. Жалпы екінші бөлім, практикалық бөлім, бұл мамандықтар әлемі курсының әдістемесі. Жалпы оқыту қағидалары, жас ерекшелігін ескеру қағидасы, тапсырмалар баланың ойлау деңгейіне сай бейнелі түрде беріліп отырады. Мысалы үшін, екінші құндылыққа негізделген қағида. Ол еңбек, еңбексүйгіштік, табандылық, құрмет, ұқыптылық және де ұлттық және адами құндылықтарды дәріптеуге бағытталады. Үшіншісі, іс-әрекет арқылы үйрету қағидасы. Оқушыларды тәжірибелік, зерттеулік және де жобалық іс-әрекеттерге бейімдеу болып табылады. Төртінші, ол интеграция қағидасы. Курс мазмұны дүниетану, еңбекке баулу, қазақ тілі және де көркем еңбек пәндерімен кіріктіріліп өтеді. Мысалы үшін, шығармашылық және ойын қағидасы сабақ қызықты, қимылды, белсенді форматта ұйымдастырылып отырады. Мысалы үшін, негізгі әдіс тәсілдер, негізгі әдіс тәсілдер. Әріптестер, сіздер видео қосып жерсеңіздер, мен сіздерді скрин жасап алсам. Жақсы. Рахмет. Ары қарай, жалпы негізгі әдіс тәсілдер, бұл бізде слайд көрінеді. Сабақ құрылымының әдістемелік құралдары. Негізгі әдіс тәсілдер, негізгі әдіс тәсілдер, ол сабақ құрылымының әдістемелік үлгісі. Курс сабақтары 40 минутқа жоспарланып, келесі құрылымда ұйымдастырылады. Оқушылардың әрекет түрлері, ол жерде жеке жұмыс, сурет салу, эссе жазу, постер жасау, жұптық жұмыс, сұхбат алу, салыстыру кестесін толтыру болып табылады. Ал топтық жұмыс, ол рөлдік ойындар, шағын сахналау, көрме ұйымдастыру және де ұжымдық жұмысқа мамандықтар жәрмеңкесі арманнан іске атты фестивальдар арқылы жүзеге асырылады. Жалпы оқыту құралдары мен ресурстар, көрнекіліктер, мамандық суреттері, карточкалар, плакаттар, технологиялық құралдар, интерактивті тақта, планшеттер, бейнероликтер арқылы қолданылады. Мысалы үшін, ойын құралдары, киім, еңбек құралдары, үлгі заттар, қолғап, бас киім және де әртүрлі әдеби ресурстар, мақал-мәтелдер, ертегілер, өлеңдер жинақтары табылады. Мұғалімге арналған әдістемелік кеңестер, бұл жерде, мысалы үшін, қазір 1 минут, мен слайдым жүті бірінші беті ғана көрініп тұр. Поделиться. Ары қарай түсіп ма? Арайдан жоқ жазамыз. Жалпы мұғалімдерге арналған әдістемелік кеңестер әр сабақта оқушылардың еңбекке қатысты өмірлік тәжірибесімен байланыстыруларыңызға болады. Маман иесін шақырып, тәжірибелік шеберлік сабағын ұйымдастыру, ол бізде ең тиімді тәсіл болып табылады. Мысалы үшін, балалардың назарын ұзақ ұстап тұру үшін қысқа бейнероликтер мен практикалық іс-әрекеттер қосуларыңызға болады. Тақырыптар арасында STEM элементтерін енгізуге болады. Мысалы үшін, экомамандықтарға табиғатты қорғау жобасында алуларыңызға болады. Бұл сіздерге арналған әдістемелік кеңестер болып табылады. Және де оқушылардың портфолиясын жинақтап, жыл соңында менің болашақ мамандығым атты көрме өткізсеңіздер болады. Жалпы тұрақталу бөлімі.
Екінші сыныпқа арналған осы мамандықтар әлемі курс бағдарламасы аптасына 1 сағат, барлығы 34 сағатты құрайды. Жалпы ақпараттық әдістемелік бөлім, бірінші бөлім ол мамандықтар әлеміне алғашқы қадам. Мысалы үшін, ол 8 сағатты, қазір 1 минут, мына жерде не шықты? Сайт алып тастап. Қайда сайт? Мына жағынан қосып отырсыз ба? Қайсы? Мына жаққа келейін. Ақпараттық әдістемелік бөлім. Ал. Құрметті әріптестер, видеоларыңызды қоссаңыздар, мен скрин жасап алсам. Рахмет. Жақсы, әрі қарай тұрақталу бөлім, ақпараттық әдістемелік бөлімге барсақ, жалпы ақпараттық әдістемелік бөлімде бірінші бөлім ол мамандықтар әлеміне алғашқы қадам. Мысалы үшін, ақпараттық мамандықтар әлеміне алғашқы қадам бұл 8 сағаттан тұрады. Бұл жерде бұл бөлімде оқушылар мамандық ұғымымен алғаш рет танысып, еңбектің адам өміріндегі орнын ұғынады. Мысалы үшін, сабақтар мамандық дегеніміз не, кім не істейді, еңбек өмірдің сәні сияқты тақырыптар арқылы бастау алады. Оқушылар бейнероликтер, мақал-мәтелдер және ойындар арқылы әртүрлі кәсіп иелерінің еңбегімен танысады. Еңбек күні, мерей күні және менің еңбектегі қаһарманым атты шығармашылық сабақтарда олар өз отбасындағы еңбекқор жандардың еңбектерін сипаттайды. Сурет салады немесе шағын әңгіме жазады. Бөлім соңында мамандықтар әлемі викторинасы арқылы білімдерін бекітіп отырады. Жалпы бұл жердегі негізгі мақсатым еңбек құрмет сезімін қалыптастыру, балалардың мамандықтар туралы алғашқы түсінігін дамыту және еңбек адамының қоғамдағы орнын ұғындыру болып табылады. Бұл жерде қолданылатын технологиялар, ойын технологиясы. Мысалы үшін, рольдік ойындар мен викториналар арқылы балалардың қызығушылығын арттыру мен мамандықты ойын түрінде таныстыру болып табылады. Акт технологиясы бейнероликтер мен интерактивті тапсырмалар арқылы визуалды қабылдауды күшейту болып табылады. Жобалық оқыту технологиясы менің отбасымдағы еңбекқорлар, яғни шағын жобасы арқылы еңбек адамымен таныстыру болып табылады. Екінші бөлім бұл бізде қала мен ауыл мамандықтары. Бұл 8 сағатқа бөлінген. Бұл жерде, мысалы үшін, 8 сағатқа бөлінген. Бұл жердегі бұл бөлім оқушыларды өз ортасында кездесетін кәсіп иелерімен таныстыруға бағытталған болып табылады. Олар қала мамандары мен қала тірегі, ауыл еңбектің ордасы сабақтарында қала мен ауылда еңбек ететін түрлі мамандардың еңбегін салыстыра отырып, олардың айырмашылықтарын анықтайды. Мектеп ішіндегі еңбеккерлер сабағында мұғалім мамандығы мен кітапханашы мамандығы мен медбике және де аспаз сияқты мамандардың еңбегін бақылау арқылы танысады және де осы мамандық иелерімен кездесу сабақтарын өткізеді. Бір күн құрылысшы, бір күн бағбан атты рөлдік ойындар оқушылар еңбек процесін тәжірибе жүзінде сезінеді. 90 соңында мен ауыл қала маманымын атты шығармашылық көрме ұйымдастырып, оқушылар өз таңдаған мамандығын бейнелейді. Бұл бөлімнің мақсаты әрбір еңбекті қоғам үшін маңызын ұғындыру, ауыл мен қала өміріндегі еңбектің ерекшелігін көрсету, еңбек адамының құрметке тәрбиелеу болып табылады. Жалпы бұл жердегі қолданылатын технологиялар жобалық оқыту технологиясы, яғни қала мен ауыл мамандықтар тақырыбында зерттеу және постер құрастыру. Рольдік ойын технологиясы бір күн құрылысшы ойында тәжірибе жүзінде еңбек әрекетін орындау болып табылады. Ал акты технологиясы суреттер, баяндар, слайдтар арқылы мамандықтармен танысу болып табылады. Жалпы үшінші бөлімде шығармашылық пен өнер мамандықтары, яғни бұл да балалардың қызығушылығын арттырады. Бұл бөлім оқушылардың эстетикалық талғамын, шығармашылық қабілетін және өнерге қызығушылығын дамытуға бағытталған болып табылады. Өнерлі өрге жүзеді, суретші мен дизайнер әлемі, музыкант, актер, әнші болғым келеді сабақтарында балалар өздерінің мамандықтарымен, өнер мамандықтарымен танысып,
олар суреттерін салып, шағын көріністер қойып, ән айтып, немесе би билеп, өз дарынын ортаға салып отырады. Журналист болсам сабағында сұхбат алуды, ақпарат жинауды үйренеді. Ал кітап менің ұстазым тақырыбында жазушы еңбегін зерттейді. Сән әлемі және арманым аспаз болу сабақтарында оқушылар практикалық жұмыс жасап, киім үлгісі мен тағам безендіру идеяларын ұсынып отырады. Бөлім соңында болашақ жұлдыздар атты шығармашылық фестиваль өткізіліп, балалар өз өнерін паш етеді. Міне өздеріңіз көріп отырғандай, бұл жердегі балалар алғыс хаттармен марапатталып, болашақ жұлдыздар номинациясымен марапатталды. Жалпы мақсат бұл жердегі балалардың шығармашылық әлеуетін ашу болып табылады. Жалпы қолданылатын технологиялар, міне өздеріңіз көріп отырғандай, балалардың өнерге баулы. Бұл жердегі балалардың жаңағы өзім айтып өткендей скрипкаға қатысуы, биге қатысуы, оқушылардың барлық жобаларға қатысуы осы мамандықтар әлемін таңдау курсының нәтижесінде осындай іс-шараларға қатысып оқушыларымыз белсенділігін арттыруда. Бұл жердегі қолданылатын технологиялар шығармашылық технология, яғни оқушылардың сурет, драма, музыка арқылы өзін көрсетуіне мүмкіндік беру болып табылады. Жобалық оқыту технологиясы менің өнердегі үлесім жеке жобасын қорғау болып табылады. Ал акті технологиясы бұл мультимедиалық таныстырылым, бейне жазба және цифрлық көрме дайындау болып табылады. Мысалы үшін бұл жерде оқушылар өздерінің ата-анасының жұмыс орнына барып, жаңағындай өздерінің ата-анасының мамандығына деген қызығушылығын арттырғанда сәттер болды. Жалпы 4-ші бөлім болашақ мамандықтар және менің арманым, бұл бізде 9 сағатқа бөлінген. Бұл жерде міне, мысалы үшін, жылдың соңғы бөлімі оқушылардың өз болашағын елестетіп, кәсіби бағдар алуына бағытталған роботтар мен адамдар, экомамандықтар сабақтарында оқушылар заманауи және болашақ кәсіп түрлерімен танысады. Мысалы үшін, IT маманы, мысалы үшін, міне өздеріңіз көріп тұрғандай, болашақ мамандықтар менің арманым. Балалардың қазіргі трендтегі осылай менің болашақтағы мамандықтарым атты роботтар мен адамдар 21-ші ғасырдың мамандықтары деген тақырыптар бойынша осындай жұмыстар жүргізілуде. Жалпы менің болашақ мамандығым мамандықтар жәрмеңкесі сабақтарында әр оқушы өз арманындағы мамандықтар туралы шағын жоба немесе көрініс арқылы таныстырып, әртүрлі жобалар құрастырады. Менің өмірлік ұраным сабағында балалар өз мақсатын анықтап, ұстанымын айқындайды. Курс арманнан іске атты қорытынды фестивальмен аяқталып, оқушылар марапатталады. Жалпы бұл бөлімдегі мақсат оқушылардың өзін-өзі тануына, қабілеті мен қызығушылығын бағалауға, болашақ мамандық таңдауға бағыт беру болып табылады. Жалпы, бұл жерде қолданылатын технологиялар жобалық оқыту технологиясы. Менің болашақ мамандығым тақырыбында қорытынды жоба дайындау. Акты технологиясы бойынша презентация, цифрлық постер, бейне жоба жасау және де оны қорғау болып табылады. Ойын және тренингтік технология мамандық жәрмеңкесі мен арманнан іске фестиваль арқылы жүзеге асырылады. Жалпы біздің жетістіктеріміз, мамандықтар әлеміне байланысты өте көп жетістіктеріміз бар. Мысалы үшін, осы бойынша республикалық адал азамат бағдарламасын іске асыру мамандықтар әлемі бойынша менің өзім тәжірибе алмасып келген болатынмын, оқушыларымның бірнеше жетістіктері бар. Жалпы енді сіздерге жұмбақ жасырсам, белсенділік танытып қатыссаңыздар деген өтінішім бар. Жалпы мен сіздерге жұмбақ қойғым келеді. Бұл жердегі жұмбақ, бірінші жұмбақ, адам жанын тыңдайды, айтылмаған мұңды ғар, сөзбен ғана ем жүргізіп, сенім отын жандырар. Қандай мамандық иесі деп ойлайсыздар? Жауап беріп жіберсеңіздер. Адам жанын тыңдайды, айтылмаған мұңды ғар, сөзбен ғана ем жүргізіп, сенім отын жандырар. Ол қандай мамандық иесі? Микрофондарыңызды қосып жауап беріп жүрсеңіздер. Ұстаз ба, ұстаз? Қалай? Жауабы? Жауабы? Естілмей қалды, Индира мұғалім, сіз жауап бердіңіз ғой.
Айта беріңіз, аха. Мұғалім мамандығы ма, мұғалім? Соған жақын мамандық. Адам жанын тыңдайды, айтылмаған мұңдығар, сөзбен ғана ем жүргізіп, сенің отын жандырар. Ол бізде мамандық Психолог па? психолог. Иә, өте жақсы, рахмет. Келесі жұмбақ, сөз сөйлемей-ақ кейде сезімдерді ұқтырар. Әуенменен адам жанын басқа әлемге алып барар. Ол қандай мамандық? Әнші. Әнші, музыкант. Тамаша, рахмет. Тағы да бір жұмбақ жасыр жүрейін. Жүздеген тіл білмесе де, талай елді сөйлетер. Бөтен сөзді мағынамен дәл жеткізіп жөнелтер. Аудармашы. Аудармашы, тамаша, рахмет қатысқандарыңызға. Жалпы, үшінші бөлімге келетін болсақ, тәжірибе, кері байланыс, яғни тәжірибеде кәсіптік бағдар беру жұмыстары көбінесе жоғары сыныптарда жүргізіліп отырады, ал бастауыш сынып оқушылары көптеген мамандықтар туралы тек үстірт түсінікке ғана ие болады, иә. Жалпы бұл жағдай олардың еңбек әлемі туралы танымының шектеулі болуына әкеледі. Сондықтан жалпы кәсіптік бағдар беруді ерте жастан бастау керек деп ойлаймыз. Мысалы үшін, шынымен-ақ бастауыштан басталғаннан кейін бұл кәсіптік бағдар балалардың ерте дамуына, ерте кәсіптік бағдарды беруіне жақсы үлес қосады деген ойдамын. Осы тұрғыдан алғанда оқушылардың еңбекке құрметін қалыптастыру, әртүрлі мамандықтарды қоғамдағы рөлін түсіндіру және олардың болашаққа деген қызығушылығын арттыру білім беру процесінің маңызды бағыты болып табылады. Адал азамат бағдарламасының мазмұнында көрсетілгенде негізгі құндылықтардың бірі осы еңбекқорлық және кәсібилік болып табылады. Бұл құндылықтарды оқушылардың бойына сіңіру үшін білім беру үдерісінде еңбек мәдениетін насихаттайтын және мамандықтар әлемімен таныстыратын арнайы педагогикалық жұмыстар ұйымдастырылуы қажет. Қорытындылай келе, жалпы мамандықтар әлемі таңдау курсы білім беру мазмұнындағы жаңашыл бағыттардың бірі болып табылады. Бастауыш сынып оқушыларының еңбек пен өмірлік құндылықтарға тәрбиелеудегі заманауи үлгісін көрсетеді. Бұл бағдарлама жалпы оқушының ертеңгі күні өз орнын табуға, болашақ мамандығын саналы таңдауға және еңбек адамына деген шынайы құрметін қалыптастыруға зор ықпал етеді. Ендігі маңызды қадам жалпы осы әдістерді жүйелі және мақсатты қолдану болып табылады. Ендеше мамандықтар әлемі курс бағдарламасына арналған менің авторлық жобам өз мәресіне жетті. Сіздерден кері байланыс күтемін. Қатысқандарыңызға шын жүректен алғыс білдіремін. Сіздерден кері байланыс болса. Запись жасамаған ба? Сіздерден кері байланыс Қайырлы күн, болса? құрметті әріптестер. Мен даусым естіліп тұр ғой, иә? Естіліп тұр. Мен Балқаш қаласындағы Сәкен Сейфуллин атындағы нөмір 7-ші мектеп гимназиясынан Гүлмұратқызы мұғалім боламын. Менің сіздерге деген бұл мамандықтар әлемі деген авторлық бағдарламасы оқушылардың мамандықтар туралы түсінігін кеңейтуге, жаңа болашақ мамандық таңдауға дұрыс бағыт алуына ықпал ететін өзекті бағдарлама деп есептеймін. Себебі жаңа сіз айтып өткендегідей мамандық таңдау неден басталу керек? Бастауыш сыныптан. Себебі көбісі білесіздер, 10-шы жоғары сыныпқа келгенде көп балалар мамандық таңдаудан қателесіп жатады. Бұл мамандық әлемінде бағдарламасы қазіргі таңда өзекті. Жаңа сіз айтып өткендегідей неше түрлі маған қызықты нелеріңіз ұнады. Көрме ұйымдастыру дедіңіз, қызықты, тәжірибеге бағытталған әртүрлі әдістер арқылы ұйымдастырылған білім алушылардың бұл қызығушылығын арттырады деген ойдамын. Бұл мамандықтар қорытындылай келгенде енді мамандықтар әлемі бағдарламасы қазіргі заман талабына сай тиімді әрі пайдалы жоба деп санаймын. Бұл бағдарлама ұнады маған. Рахмет сізге, еңбегіңіз елене берсін. Жұмысыңызда сәттілік тілеймін. Рахмет сізге кері байланысыңыз үшін рахмет. Рахмет. Сау болыңыздар. Жақсы, тағы да кері байланыс білдіретін әріптестерім болса?
Шет ауданынан сіздің даусыңыз, микрофоныңызды қосып жіберсеңіз. Сәлеметсіздер ме, әріптестер? Мен Шет жалпы білім беретін мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Елемесова Мақпал Айтжанқызы. Бүгінгі Қарлығаш Серікқызының қорғап шыққан жобасына кері байланысымды білдірейін деп едім. Бұл кісінің мамандықтар әлеміндегі тақырыбы өте мазмұнды және өзекті өтті деп ойлаймын. Себебі бізде бағана бір әріптесіміз айтып кетті ғой, Балқаштағы негізінде барлығы бастауыштан басталады ғой, өзі фундамент бастауыштан қаланады деп. Осы мамандықты таңдауды барлығын бастауыштан қалыптастырған дұрыс деп ойлаймын өз басым. Жоба барысында мамандықтардың ерекшеліктері жан-жақты ашылды, оқушылардың қызығушылықтарын арттыруға жақсы мүмкіндік болды деп ойлаймын. Материалдарыңыз жүйелі әрі көрнекіліктермен ұсынылды. Қарлығаш Серікқызы, сізге алдағы уақытта өзіңізге сәттілік тілеймін, шығармашылық табыстар тілеймін. Ізденісіңіз бен еңбегіңізге сәттілік тілеймін сізге. Рахмет, құрметті әріптес. Кері байланысыңыз үшін өте көп рахмет. Жақсы, тағы да кері байланыс қалдыратын ұстаздар болса. Саламатсыздар ма? Қайырлы күн баршаңызға. Мен Шет ауданы бастауыш мұғалімі Айнұр Саттарқызы боламын. Рахмет, көптен көп мамандық туралы осындай өте мазмұнды курс ұйымдастырыпсыз. Біз енді көпшілігіміз бастауыш сынып баласы мамандық туралы не түсінеді деп ойлауымыз мүмкін, алайда бұл курстың басты құндылығы баланы бір мамандыққа шектеп қою емес, оның бойындағы жаңағындай табиғи, танымды, қызығушылығын ояту және еңбекке деген құрметті ерте жастан қалыптастыру болып табылады екен. Сонымен қатар осы курс бағдарламасы балалардың жас ерекшелігіне сай, сосын ойын элементтері қосылған, әртүрлі сахналық қойылымдар, жаңа естіп отырмын, қызықты тапсырмалармен өте сауатты құрастырылған. Балалар осы ерте жастан өзінің мықты тұстарын тани білсе, жоғары сыныпқа келген кезде мамандық таңдаудан адаспай, жаңағындай стресске түспейді деген ойдамын. Осы курсты ұйымдастырушы Қарлығаш Серікқызы, сізге алғысымды білдіремін. Бұл біздің жаңағы болашақ саналы ұрпаққа қалыптастыруға қосылған үлкен үлес деп санаймын. Рахмет сізге көптен көп. Рахмет, Айнұр Саттарқызы. Кері байланысыңыз үшін рахмет. Бүгінгі авторлық курс бағдарламама қатысқандарыңызға шын жүректен алғыс білдіремін. Тағы да кері байланыс қалдыратын әріптестерім болса, сөз кезегі сіздерде. Жақсы, құрметті әріптестер, енді скрин жасап алу үшін бір видеоға қосып жіберсеңіздер, видеоларыңызды қосып жіберсеңіздер, құрметті әріптестер. Ақақас, жақсы. Рахмет, құрметті әріптестер. Айнұр Саттарқызы енді қосылып жатыр. Осымен курс бағдарламам менің аяқталды. Қатысып, кері байланыс білдіргендеріңізге шын жүректен алғыс білдіремін. Сау болыңыздар. Мынаны тоқтатып жібересіз бе енді?